Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бірінші сынып ана тілі. 12-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы жуан және жіңішке дауысты дыбыстар. Олай болса, бірінші жаттығуға назар аударамыз. Мәтінді түсініп оқы. Бәрінен де не жақсы? Бұл мәтіннің тақырыбы, балалар. Бір кішкене қыз көшеде анасынан адасып қалыпты. Ол анасын іздеп бақырып жылапты. Оны көрген адамдар жұбата бастады. Сен жылама, біз сені қазір анаңа алып барамыз. Сенің анаң қандай еді? Деп сұрапты. Сіз білмеуші ме едіңіз? Менің анам ең жақсы адам. Ол бәрінен де жақсы депті. Балалар, бұл мәтін Ыбырай Алтынсариннің бәрінен де сен жақсы мәтіннен үзінді болатын. Балалар, кішкентай қыз қайда адасып қалды? Осы сұраққа жауап берші. Қалай ойлайсың? Ол не істеді адасып қалғаннан соң? Адамдар қызды не деп жұбатты? Анасы қандай адам екен? Қыз оларға қалай жауап берді? Мәтінді мұқият түсініп оқысаңдар, осы сұрақтарға қиналмай жауап бере аласыңдар. Сұрақтарға жауап беріп, өз ойыңмен бөлісіп көр. Екінші жаттығу. Мақалды көркем жаз. Күннің шуағы жылы, ананың құшағы жылы. Дауысты дыбыстардың жуан не жіңішке екенін айт. Үшінші жаттығу. Төменде берілген сұрақтар бойынша өз отбасың туралы әңгімеле. Бірінші сұрақ. Отбасыңда қанша адам бар? Олар қайда жұмыс істейді? Ағаң немесе әпкең бар ма? Оның аты кім? Өзің бос уақытыңда немен айналысасың? Сұрақтарға жауап беріп, отбасың туралы әңгімелеуді ұмытпа. Балалар, олай болса біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.